Ана не жазып отқанын мен оқи алмаймын да бір. Мә, видео түсірсең жаман сол ғой, не жазғанын оқи алмайсың. Ей, тез кірсеңдерші. Кім келеді бірінші? Мына боттарды да алып тастау керек әлі. Тоқта, кім қазір кім келеді? Қазір кім бар? Сұлтан бар. Мен бармын. Ақнасар бар. Сико бар. Ислам бар. Еще Бенсеп. Бенсеп, Нұрдәулет. Кірсе, еще Тияз. Тағы кім бар? Еще Мақшан кіріп жатса. Шерхан кіріп жатса. Адам саны толайын деп тұр ғой. Сұлтан! Сұлтан. Ух, достар, короче, бәрі топ басты. Мәш. 3 минут күттік па сонда? Короче, Сұлтан істейді. Енді Ислам ойынды құртты деп айтуға желание жоқ, себебі мен ұтылмаймын сол баяғыдай. Мә, Ислам сразу кетті ма? Ей, бүгін Сико өте ала ма, достар? Маған ше қызық. Бұрында естеріңізде болса, Сико өте алмаған. Братан, қашан басасың? Хат. Қатып қалды, қатып қалды, қатып қалды. Точно мен ойыншы артын. Мен былай неше қатты қатты беріліп ойнап отырмын мен ше. Анау қатып қалған кезде ғана қатып қалу керек па, сондай бірдеңе істеу керек, короче. О, Диас кетті. Диасты да өлтіре сал. Ой. Мәш, міне қос. Көрейік ал. Ба, мен өттім. Қатып қалдым. Yes! Чё там ба? Yes, алданбайсың ғой, короче. Yes, мен бірінші попыткадан, короче, өттім. Ақнасыр екеуміз өттік. Короче, екеуміз де бір-бір ұпайдан. Көрейік ал. Епа. Енді кім екен келесі? Келесі кім екен? Ну, енді Ислам істемейтін сияқты что-то ше, себебі Исламда адам жоқ қой, анандай. Бия жоқ дегендей. Давай, кім істейді? Қазір Сұлтан айтатын шығар кім істейтінін. Әлі айтпай ма? Күтеміз, короче. Ух, басталды ғой. Мен 2 жыл күтіп отырмын. Көрейік ал. Кәе мен мыналар атат қыламын ғой, атат. Жоқ, Сұлтан маған би ал дейді да. Би ал дейді да. Короче, мен бастайыншы. Братан, сен неге үнемі кете бересің? Мен түсінбеймін сол приколды. Тез қосқалды ма? Мә, мен ұмытып қалдым. Кәй, көремін соны. Уху, кетті ғой сразу. Мен осы приколды ұнатамын ше. Осы приколды мен ұнатамын. Еще Сұлтан қосқалды. Ренжіме, Сұлтан, мен көріп қойдым бірақ. Сразу бірінші ойыннан кетті ғой. Кәй, енді қинамайық болады. Братан, неге сен қатты қозғалып қойдың ау? Мені ойынымнан ше ешкім өтпейін деп тұр ғой. Көрейік, Тиясын шансын көрейік ал. Мәш, молодец, Тияс. Красавчик. О, молодец. Көрейік ал, Тияста шанс бар ма екен? Давай Тиясты өткізе салайық. Өте бер, өте бер. Өте бер, өте бер. Қазір өліп қаласың, өте бер, өте бер. Короче, Тияс ұтып екен. Молодец, Тияс, молодец. Молодец, Тияс өтті, короче. Мә, 100 шат деймін. Уже 100 шат болды ғой. Мен енді точно тиг аламын енді қайтадан. Барып тигімді ала берейін. Тигім қайда? Болды. Кәй, енді біз тағы да 1045 сағат күтеміз. Мә, ақтаса точно бізді аямайды ғой, точно ғой. Кепілдік беремін мен деген. Let's go explore. Өте берейік сразу. Тоқта. Білдім ғой. Вот, бітті. Бітті, ё-моё. Ей. Let's go explore. Чё там, бі? Сен чё там? 60 суши, бір кола бере берсе, біз алданбаймыз ғой ондайлар. Мә, тез өле жатады. О? Сұлтан, шығасай? Чё там, бә? Ұтылмаймыз ғой біз деген. Әй, жоқ, мен алданбаймын. Чё там, бә? Алданбаймыз ғой. Buzz off. Е, бой, тағы мотор. Е, тағы мотор. Е, тез өтіп алсай. Шанс беріп тұр ғой. Тағы мотор. Үшеу болып өттік. Бірінші рет, бірінші рет екі өтті. Бірінші рет. Мәш. Сұлтан әлі жүр. Е, бой. Е, бой. Өлтір, өлтір. Өлтір, өлтір. Мә, кім өтпей қалды? Ислам ғой да? Тоқта, мен өттім, Сико өтті, Сұлтан өтті, Тияс өтті. Демек, Ислам өткен жоқ. Мәш, Ислам. Епа. Бәмбә жүр екен. Бәмбә ренжіме. Хороший игра дейді. Епа, хороший игра болып тұр осы. Жоқ, соны, соған сондай қылып отыр ма? Көрейік ал, сонда да Тиястың қалай ойнайтынын. Кольтпен айырады ма екен? А, про алып. Хотя про алыпты. Прикинь, апта прыжокпен атса да. Кеттік баста. Тоқта. Чё? Чё там, ба? Сен чё там? Мәш, мені басып кетті. Ана сообщениені кетірем деп. Тез бізді аяй ма дегендей ғой. Братан. Мынау опасный ғой. Мә, менде басылып кетіп жатыр. Мен алданбаймын ондайларға. Құттай жүйесінде, хоп. Білдім ғой. Тағы қызыл. Құттай жүйесінде, хоп. Болды. Мен өттім, короче. Е, қалғандары қайда? О, Сұлтан тағы отайын деп отыр. И тағы біреу бар ғой. Кім бар енді? Сұлтан. Сұлтан өтпе, короче. Сұлтан өтпе. Молодец. Сұлтанды өткізбей еді ғой, короче. Братан, мен негізі былай істей саламын. Бәрі өліп қалдым ғой. Достар, мен, короче, Сұлтанды итеріп жүрмін, типа игра кальмардағыдай. Сұлтан ренжіп жатыр дейсің ғой. Сико, басташ. Молодец. Короче, Сико сөйтіп мен әлі ұтылмадым. Мен соған қуаныштым. Алдында тек бір-ақ рет ұттым. Ақнасар. Ты чего, долбоеб, что ли? Swamp Croc is ready to rock. Мә, Ақнасар, молодец. Давай, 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 қат. Білдім ғой мен деген. Мен самый красивый. Мә, Ақнасар. Көлеңкені өлтір. Көлеңке. Типа екі кальмардағыдай итеріп жүрді ғой. Чё там, бә? Мен қозғалмадым. Болды ғой. Қатып қал. Диас кетті. Екі кальмардағыдай бір-бірінің артынан еруге болмайды ғой, короче, мына жақта. Мә, бұда мен сияқты смайк бар ғой. Молодец, красавчик. Братан, негізі бассай. Маған бәрі, мен өттім, короче. Е, бой, тағы мотор. Тағы мотор. Е, бой, тағы мотор. Тағы мотор. Енді мен өліп қалсайын, өзім өлсейінші, пожалуйста, өзім өлейінші. Мә, именно артынан тығу керек қой. Короче, тағы да мен ұттым, и келесі ойын пешина деп ойлаймын енді. Себебі Исламды по-любому бия жоқ. Достар, короче, келесі ойын басталды. Келесі ойын 6. Короче, жазып жатқан несі. Короче, келесі ойын басталды. Бұл ойында біз кольтты аламыз. И сосын кольтпен бәрін сындырамыз. Не, ақнасы не спокойтқа қосып, еще өзі ойнап кетті. Білмеймін, короче. Достар, алдыңғы ойында, короче, Сұлтан екеуміз таныс болдық қой. Ешкімді өткізбедік. Енді көрейік ал, мынау көлеңке не сен не сет дейді, ақнасы бә ойнап жатыр, сол күтемін сені тағы да. Видео неше минут болды? Видео 25, бірақ бұл сіздер үшін бір 15 минуттық видео болатын шығар, тіпті 15-тен аз. Себебі мен монтажды супер-пупер жасаймын. Ал шансты көрейік ал. Ақнасы ренжіме енді. Көрейік ал. Точно айтайын. Ой, мен неғып бөлек туылдым. Бөлексің. Мә, көлеңке бұл ойында пайдасы жоқ, шынымды айтайын. Мен мынаны сындырамын оданша. Әй, неге мен стрелок боламын? Мен неге? Мен неге нервпін? Мен бір. Молодец. Молодец, көлеңке. Ойын шайып кетті, короче. Братан, неғып сындырып жатсың? Мен байқамай сындырып алдым ғой ананы. Қатырады. Ана Сұлтан. Сұлтан красавчик. Мен бұл ойынды точно ұтпаймын, ол себебі мен геометрияны қолдансам бұл әсер етпейді, короче, достар. Көрейікші ал бұлар. Бұлар қалай өтеді екен? Алдында бұл ойынды біз үшеу болып ойнадық, қазір біз бесеуміз. Бірақ көлең, бірақ Исламда кольт болмаған соң Ислам білмеймін, короче. Ұтылып қал. Молодец. Тияс, неге сен бұны сындырып жатсың, Тияс? Бұл әуеден сынып қалған ғой. Тияс. Мә, Тияс, өлтір. Жанды ма, Тияс? Бұл жерде өлтіруге болмайды ғой. Мәш, не болып кетті? Не болып кетті вообще? Ойын шайып кетті, короче. Бұл жолы кім болады екен, а? Ей! Бұл жолы кім болады, мен түсінбедім. А, бәлкім тағы сол. А, бәлкім Сико болады екен да. Просто мына жақта Сико жоқ та, мен шошып кеттім. Көрейік ал. Бұл жолы мен ұтатын шығармын да. Мен не алсам болады? Точно, былай сындырайыншы. Ой, мынау түрмен мен екі жарым жыл өтіремін. Короче, мен бірақ сындырған да жоқпын. Епа, Сұлтан опасный екенсің ғой. Осылай сындыру керек па сонда? Осылай сындыру керек пе ғой да? Мен болсам күйеуіме кім мына сындырған? Епа, менікі тәуір екен ғой да? Мә, Сұлтан ұтылып қалуым мүмкін бар ғой бұл ойында. Бұл жолы мен точно ұтатын сияқтымын, чё-то меніңше. Мәш, молодец, красавчик. Қазір менікінге атып жіберсе да. Тияс, егер ше, Тияс мені байқауса бір тасым сындырса ше. Ұтыламыз. Әй, абайлашы, менің тасым сындырмашы. Қазір ойыннан шығуға желание жоқ. Тияс, абайлашы, менің тасым. Мә, Тияс, вообще сен ойнап білмейтін көрініп ақ қалды. Еба, құттай жер қалды. Қазір Тияс сындырып жіберсе де. Тияс, Тияс, пожалуйста. Ет, ет. Тияс екеуміз ұттық деп қояды дейді. Тиястікі негізі анау ғой. Е, анау қайда? Мә, ананы жеп қойғансың ба? Мә, Тияс сен ананы сындыр деп отыр ғой, короче. Жоқ, Тияс екеуміз үш бұрышты сындыра салдық дей салуға болмай ма? Мә, мынандай уақыттың ішінде қалай сындырады? Уж уақыт бітіп қалды ғой. Қарашы, үш көлеңке болып кетті ғой. Короче, Тиасты өлтіре саламын. Not the face. Құрсын, мен одан өле салайыншы. Мына 2 жыл отыр ғой. Too pretty. Короче, мен ұттым, короче. Сұлтан болады екен бұл жолы, достар. Короче, сұлтан болады екен. Мен, короче, ойынды айырамын ғой онда. Қайтадан үш бұрышты аламын ба? Төрт бұрышты алайын ба? Осы төрт бұрышты алғанда ұтып отқан жоқ ше. Мен төрт бұрышты аламын онда. Короче, мен төрт бұрышқа барайын. Тияс, саған көмектес. Короче, Тиясқа көмектесіп жіберейік. Ей! Сен! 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 Біз сенің кесеңе ұтылып қалдық. Мәш, мәш. Тико деген мына жерге үлкен тесік салып барды бізге. Просто Тикоға үлкен рахмет айтайық па енді? Бәрі. Тез абайлашы. Time for Мә, аналар. Ей! Мәш, біз тасты аямай сындырып жүр ғой мыналар. Мәш, біз өту керек. Құттай қалды, құттай қалды. Мә, бізді тату уже опырылып отыр. time for trouble. Мә, исламның ішіне пот кіріп кетті ау деймін. Біз өттік деп қояды мынандай қалғанда. Епа. Мына ойын шайғановский болу ғой. Мәш, бүкіл сат, епа. Мен осымен видеоны аяқтаймын, әппес. Мәш, мынау видео монтаждау деген, ёп май. Бұл, короче. Ана видео монтаждауды білесіздер ма? Неше сағат екенін. Сол үшін, достар, мен видео, сол үшін осымен аяқтайтын шығармын. Мәш, неше скин алдым айтпақшы мен? Мә, төртеу қалыпты. Мына точно ала алмаймын ше, алу үшін ше шанс керек қой. Қайтадан Ангела Демон қайтып келмейді дейсің ғой да. Короче, онда осымен видео аяқтаймын. Сіздермен болған мен Есбол, Есет, давай, давай, шау.